Сәлеметсіздер ме, қымбатты балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өркениеттер қақтығысы. Ең алдымен бірнеше сұрақтарға жауап беріңіздер. Өркениет деген не? Өркениеттер қақтығысы дегенді қалай түсінесіздер? Өркениеттер қақтығысының адам өміріне кері әсері қандай? Әлемдік қақтығыс зардаптарының өркениетке қатысы бар ма? Енді сұрақтарға жауап беріп болсаңыздар, төмендегі тапсырманы орындаймыз. Мәтіндегі ойды талдап, аралас-құрмалас сөйлемдерді табыңдар. Өркениеттер қақтығысы америкалық саясаттанушысы Сэмюэл Хантингтонның өркениеттік күйреу туралы тұжырымдамасы. Алғаш рет бұл тұжырымдама 1993 жылы Хантингтонның өркениеттер қақтығысы мақаласында келтірілді. Қысқа мерзім ішінде бірнеше тілге аударылып, қызу пікірталас тудырды. Өркениеттер тіл, әдет-ғұрып, дін, институттар және тағы да басқа ортақ белгілері бойынша сипатталады. Осы орайда автор әлемдегі батыстық, конфуциандық, жапондық, исламдық, индуистік, православиелік, славяндық, латын америкалық және африкалық өркениетті ерекше атап көрсетеді. Автордың пікірінше, қырғиқабақ соғыс аяқталып, кеңестік одақ ыдырағаннан кейін әлемдегі қайшылықтардың жаңа торабы жоғарыда аталған өркениеттердің арасында болады. Әлем өркениеттері кітабынан. Жақсы, енді аралас-құрмалас сөйлемдерді тауып болсаңыздар, жауаптардың дұрыс-бұрыстығын салыстырып көрелік. Алғашқы аралас-құрмалас сөйлем мынау. Алғаш рет бұл тұжырымдама 1993 жылы Хантингтонның өркениеттер қақтығысы мақаласында келтірілді. Қысқа мерзім ішінде бірнеше тілге аударылып, қызу пікірталас тудырды. Бұндағы алғашқы екі жай сөйлем салаласа байланысқан және кейінгі екі сөйлем сабақтаса байланысқан. Сондықтан да бұл аралас-құрмалас сөйлем болып табылады. Ал назар аударыңыздар, егерде араларыңызда кейбір оқушылар мына сөйлемді автордың пікірінше қырғиқабақ соғыс аяқталып, кеңестік одақ ыдырағаннан кейін әлемдегі қайшылықтардың жаңа торабы жоғарыда аталған өркениет